Армысыздар, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында белгілі қоғам қайраткерлерінің ерен еңбегін, өнер адамдарының өнерін насихаттау мақсатында түрлі тұлғалармен сұхбаттасып сырласатын бізде қонақты бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы шығарылымының құтты қонағы қаламы қарымды тілші, дәулескер күйші, дарынды ақын, Батыс Қазақстан облыстық мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасының басшысы дәулеткерей атаулы Құсайынов мырза. Дәулеткерей атаулы, студиямызға қош келдіңіз. Жоғарыда біз таныстырып өткеніміздей, бірісі сізді дарынды күйші десе, бірі ғаламат тілші дейді де, тіпті талантты ақын дейтіндер де бар. Жалпы осы жігітке тән бір басыңыздағы жеті өнердің өзіңіз үшін қайсысы жақындау? Ол өнердің бәрі бірін-бірін толықтырып тұратын дүниелер. Бұл жалғыз ғана менің басымда болған дүние емес қой. Махамбеттің жырауы болғаны, жалынды ақын болғаны, сонымен қатар төгіп тартатын күйші болғаны, бар қой тарихтан бәлім. Құрманғазының өзі ән салған әнші. Анау Сырым Батыр, Сырымнан қалған күй бар. Сырым сазы деп, Тымарт Мерғали 1978 жылы Домбыра сазы деген кітабында келтіреді. Көсегінде домбырашылар оны орындайды. Ал Сырым аузымен құс істеген шешен ғой. Ол көсем ғой, ел басқарған. Ол батыр ғой. Сонымен қатар ол күйші болған еді. Ал енді өзі шешен болғаннан кейін өзінің алдындағы жыраулардың сөздерін пайдаланбауы мүмкін бе? Болмаса қысылтаяңда ұйқастырып өзінің жанынан сөз айтпауы мүмкін бе? Сондықтан біздің қазақтың бойында біз синкретті бәрі бір тұтасып жүреді. Қалай болған күнде де. Енді бірде бір кезеңдерде біреуі алға шығуы мүмкін, бір кезеңдерде біреуі бір сәл тасада қалып қойғандай болуы мүмкін. Бірақ жүрегі жаңағы жүрегі жырлап тұрмай, жүрегі жырлап тұрмай күйші болуы мүмкін емес. Күй дегеннің өзі құдірет, күй дегеннің өзі өлең ғой, ағып тұрған өлең. Ол мына поэзияны түсінбей, өзіңнің мына халықтың поэзиясын ұқпай, күйді ұғамын мен, күйді солай орындаймын деу мүмкін емес. Ол әшейін дыбыстардың тіркесі болып шығуы ғана мүмкін, техниканы сүйенген. Ал ол күйдің ішіндегі дүниені айту үшін сенің жүрегіңде ақындық болу керек қой. Сондықтан мен ойлаймын, мына күй қолына домбыра алғандардың барлығының жаны нәзік, жүрегі нәзік, дүниені қабылдай білетін адамдар. Сондықтан оған таңғалуға болмайтын сияқты. Менің өскен ауылымда, менің өскен ауылым Жәлібек ауданының Ақоба дейтін ауылы. Анау сатып алды дауым дейтін өт дүниеден өтті. Ол да жаңа өзіңіз айтқан қаламгер десеңіз қаламгер, қайраткер десеңіз қайраткер, бірақ жаңағы ақындығы бір көрінбей қалғандай болып көрінеді. Соның мынандай өлеңі бар: көзге қораш болса да артық ол маған Мысырдан дейді. Сол менің космодром ғарышқа мені ұшырған дейді. Ал солың былай қарағанда айтып отырмын, ақын деп кітап оқымайтын адамның екінің бір атын да білмеуі мүмкін. Өйткені ол бір ауыл шаруашылығы дейтін бір журналда өмір бойы қызмет жасап журналистиканың бір қара торысы болып өткен адам сияқты. Ал оның Алма Оразбаева туралы жазған балладасын, жалпы өмір соның Алмаға арнаған өзінің бүкіл ғылыми еңбегін мен қоса осының өлеңін алып қарасаңыз, керемет өлең бар. Мейлі атым, мейлі жыр бәйгеде озбасын, бұл өлеңге озу емес тозбаусын. Сіңіп кетпей қиқулатқан дүрмекке жетіп жатыр тұрс естіліп өз даусымыз. Әркімнің өз даусы бар ғой. Біреудің даусы саңқылдап шығуы мүмкін. Біреудің даусы біреудің даусына қосымша дыбыс сияқты әдемі бір үн беріп шығуы мүмкін. Біреудің даусы анда санда естілуі мүмкін. Бірақ әркімнің өз даусы болу керек қой. Сол сияқты менің туып өскен ауылымда домбыра тартпайтын адам болмайтын. Екі ауыз өлең айтпайтын адам болмайтын. Содан да болар, мен бала күнімде Ақоба ауылымның аты солай, бір төбе шығысында жатыр жолай, топырағы қасиет содан бекен, туыпты ақынды оңай, батырды оңай деп жазған едім. Сол шынды да ақынды оңай, батырды оңай дүниеге келген ауыл еді. Сол ауылда Совет төредағының батыры, анау бірінші шақырылымның кеңес төредағы, бірінші шақырылым жоғары кеңесінің депутат, комиссар Хабиха Лиуллин. Ақындарда есеп жоқ, жаңа айтқан. Кәдімгі осы жазба мықты ақындардан бастап, ауызекі кемпірлерге дейін, Мұқұйла, Қабен деген кемпірлерге дейін, шетінен өлең шығылатын. Солардың қарап отсам, бойларына бәлен қасиет қонған адамдар.
бәлен қасиет қонған адамдар. Бірақ бірде-біреуі бір қызығы, не мен ақынмын, не мен бір күйшімін, не мен болмаса жаңа мына қасиетім артыс деп көрген адамбыз. Осындай отырған ортасында төгіп-төгіп өлеңдетіп отырады, қолына домбыра алып шертіп отырады, керемет-керемет күйлер, қалмақ күйлерін шалып отыратындар болды. Айтыс ақыны болып қатысқан ана Мұрат Мұқамбетқалиев сияқты ағаларым бар. Солардың барлығы міне қазақтың бойында қасиетті көрсетеді. Қазақтың бойында қыруар қасиет бар. Бұл өзі ойлаймын жаңағы мынау даласы кең болғаннан кейін анау ғасырлардан бері қарай үзілмей, Құдайға шүкір, үзілмей келе жатқан бір үрдіс болғаннан кейін бұл қазақтың бойында сақталған. Тіпті жалғыз мен емес, осы кезгеген қарап тұрсаңыз да мынау мен қызмет бабымен де көп араласам ғой, мен мемлекет ісіне араласып жүрген адамдардың, қоғам ісіне араласып жүрген адамдардың кейде бір шешен болып төгіліп сөйлеп кеткенін көремін. Ол неден болады? Қазақта сөз бар, сенің шешен болмағың шер халқыңның арқасы дейді. Өйткені халықтың ішінде шемен бар қатып қалған, шер бар қатып қалған. Сен соны төп басып айта алсаң, сен соны жаныңа орналсаң, сен шешенсің, сен шешен болып көрінесің, сен шешен деп бағалайды. Сенің көсем болмағың ер халқыңның арқасы дейді. Ал сен кейде бір ана жаңағы ел басқарып отқан ағалардың бір көсемсіп, сондай бір шалықтап, бір арқаланып, аруақтанып отыратыны ер халқы бар. Әйтпесе сен шер халқыңның шемен болып беріспеп қатықпаған өзің мұң зарын білмесең, сен олардың ғасырлар бойғы арманын білмесең, соған қызмет жасамасаң, біздің қазақта шешеннен басқа ділмәр деген де бар ғой. Ділмәр құр ділмәрсі болып қаласың. Құл ділмәрсіған ол кімге қажет? Ол ісің бір бөлек, сөзің бір бөлек. Өйткені әшейін тек жұрттың көзінде былай болып көрінесің, кейін тірлігің сәйкес келмей жатады. Сондықтан да маған менің басыма қатысты айтып жатқан дүниеміздің барлығы, біз қазақтың баласымыз, біз қазақ дейтін халықтың перзентіміз, бізде туған халық бар, бізде туған халықтың арманы бар ғасырлар бойғы. Бізді туған халықтың осы өмірден алар өзінің орны бар, заңды орны бар. Соны олар кезінде соған талаптанған, бір кездері соны алған, енді бір кездерде бәлкім сол орынды нұқтап отырып, ұстап тұру керек шығар. Міне, соның барлығы келіп тұрып, осылай деп айтып жатсаң, біреуге шешен болып көрінуің мүмкін. Осының бәрін айтып-айтып келіп, қолыңа домбыра алсаң, біреуге күйші болып көрінуің мүмкін. Осыны айтып-айтып келіп, екі ауыз өлең айтпайтын қазақ бар ма? Жаңа қолыңа қалам алып бір шумақ өлең жаза салсаң, ақын болып көрінуің мүмкін. Сондықтан мұндай бір бәлен үйіп төгілген қасиеттің бір адамдардың бойында шоғырланып жатуы ол әбден заңды қасиет. Және мен өзім ойлаймын, біздің қазақ көп қырлы, сан қырлы. Қай ұлын ал, қызын ал мейлің, көп қырлы, сан қырлы. Қазір отырады керемет, мінекей Боб Момақан қой аузынан шөп алмайтын сияқты. Ойлайсың, аузынан сөзі қойынан біз түскен адам екен деп. Бір кезде көресің, бір кезге де ол суырылып сөйлеген кезде тұлпар сияқты көсіліп бара жатады шауып. Қайдан бітті бұл қасиет? Оның бойында бар. Ол міне реті келді, ол өзін түсінді, міне айту керек, айтты деп кезінде міне халық қол соқты. Дұрыс па? Сондықтан да біздің қазақтың ұлының да бойында, қызының да бойында сан қырлы өнер бар. Сан қырлы өнер бар. Жалпы өзі өнер дегеннің өзі бір тұтасып жатады ғой, мұны ғылымда дәлелдеген, шынында да синкретті болып дамыған ғой. Бір кездерде жаңағы мына күй деген әңгімесімен қосылып, күйші деген адам өзі әңгімешіл адам болған. Әңгіме айту үшін сен шежіре білуің керек қой, шежіре білу үшін үлкендердің алдын көруің керек қой, оған құйма құлақ, зерек көңіл керек қой, көкіректің көзі болу керек қой. Сосын жаңағы соның бәрін айтып-айтып келіп барып домбырына, қолына домбыра алады. Бір кезде тұрып билеп кететін болса, сонда жаңағы би өнері, мынау ауыз әдебиеті, музыка бәрі тұтасып бір бірінен ажырағысыз болып жатады. Бұл барлық халықта да сондай. Соның ішінде біздің қазақта осы ерекше дамыған дүниелік. Мен өзім бала күнімде көре қалдым, жаңағы құртағанда менің туған ауылым Ақобада көре қалдым. Бір күйді тарту үшін оның алдында өзінің кіріспе сөзін айтып, сол күйдің тарихын айтып, сосын ол күйді жеткізген адам туралы айтып қызықтырып отыратын. Сонда жаңағы біздің ауылдың, жаңағы Алақандай ауылдың бір шежіресі шашу шықпайтын. Мәселен, Солақай Төлеш деген домбырашы болыпты. Солақай Төлеш деген десін, яғни домбыраны Солақай тартады деген сөз ғой. Ал сол оны мен көруім мүмкін емес, өйткені ол мен дүниеге келіп жатқанда дүниеден қайтып кеткен адам ғой. Міне соны біз үлкендердің аузынан естіп отырған кезде сол кісімен бірге өмір сүріп отырғандай болатынбыз. Ол күйді былай тартатын,
ол күйді былай тартатын, ана күйді көбік шашқанды былай тартатын, көбік шашқанды тартқанда ол көңіреніп, теңселіп, бір орында отыра алмайтын деп жаңағы сөйтіп әсірелеп әңгімелеген кезде әлгі төліш дейтін қартпенен бірге отырған деп ұлжан дейтін кемпір болыпты, ұрпағы жоқ екен. Ал сонда жаңағы сол егер сондай өнері болмаса, соны айтатын адамдар болмаса, сол төліш сол жер қойнына кірген күнде бетін топырақпен бүркегенде бүкіл өмірін, тарихын бәрін бүркіп тастайды ғой. Жоқ, аршы болады. Ауылдың адамдары аршы болады. Жады арқылы аршы болады. Сондықтан да әңгімешілік деген қасиет, егер шешендіктің бір белгісі, шешендік қайдан көрінеді? Тымсырайып отырып алған адамды, ішім дегені біліп алды адам деген адамды кім шешен деп айтады? Баяғыда бір әзіл ғой ол. Бауыржан сеніп табылды досым, арқын бәріміз бір отырысқа барсақ жаңағы Гүлнәр Салықбаева отыр екен ақын. Сосын бәрін таныстырып кеп табыл айтады, мынау күйші дейді, мені таныстырып жатыр. Мені баламыз ғой жас. Сосын жаңағы Гүлнәр айтады, қолында домбырасы жоқ, әлі бір күйші еткен жоқ, мен сонда сен айтты екен деп күйші деп қабылдауым керек па дейді. Сонда ана Бауыржан онда бір жаңағы сәнге айналған Вечерний Алматы деген, қазір Алматы ақшамы көзі бір ақ тілде шығады, орыс тілінде. Соны қолға бүктеп жүру ол бір диалогтың белгісі сияқты. Әркім бүктеп жүреді, өйткені оның артында қай кино театрда қандай кино болады, қай жерде қандай спектакль болады, сонда хабарландырулары бар. Соны бүктеп жүр. Сонда менің мына неме бүрке қойып бүйтіп, Гүлнәр сен ақынсың ғой, домбыра тарту үшін күй тарту шарт па екен, көзінен танымайсың ба деп бүйтіп қояды. Сол айтқан ал елдің бәрін бірдей көзінен танымайсың ғой, сондықтан мынау әңгіме айтып отыр. Әңгімешілдік. Әңгімешілдік деген бұл елдің, әр елдің шежіресін тарқатып отыру, дүниеден өткен адамдардың жақсылығын айтып отыру. Бұның барлығы адам тәрбиелейді. Сонда құртақандай сенің ауылыңа деген жаңағына сатып алдауым жорлағандай көзге қораш шығар бәлкім біреулерге, бірақ сол көңілің ыстық, сенің космодромың, сені ғарышқа ұшырған космодромыңды ұмытпау керек. Мен кеше ғана ғаламтордан көрдім, менің туған ауылымнан Харис Қайтар дегеннің баласы Алтынбек болу керек есімі. Сол Жәнібек пен Ақоба туралы сөз жазып, өлең жазып ғаламторға салыпты. Мен сүйсініп қалдым. Міне, мен ол өлеңдің көркемдік сапасына деңгейіне баға бергелі жатқан жоқпын ғой, бірақ мені қуантқаны сонда міне ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан бір жақсы дәстүр бар. Ол мына туған жерге деген махаббат, туған жерге деген махаббат, туған халқыңа деген махаббат, айналаңа өскен, айналаңа деген махаббат. Сол әлі күнге міне құдайға шүкір бар екен. Сол жастардың бойында бар екен. Сол жастар жүрегі елжіреп сонда баяғыда анау Қалима Өтеғалиева дейтін өткен өмірден, Қапан Мусиннің анасы ғой, айтыскер ақын Қапан Мусиннің анасы. Бұл қазақтың арасынан шыққан тұңғыш симфония жазған адам ғой. Сол анамыз жаңағы анау Ғабит Мүсіреп бар, Сәбит бар, Әбділда бар, бәрі жаңағы Қордай таудың етегіне барып Есдәулет Қандекіп дегеннің үйінен қонақ болып шығып келе жатады ғой, содан бір тор жорға тұр екен дейді. Соған ана сәбеңдер айтыпты, қағыстыру керек қой, ана шеше анау тұрған тор жорғаға бір өлең шығарсаңшы деп. Сонда ана кемпір аттың басын, өлеңнің басын қоя беріпті, әлгі атқа қарап тұрып, жаңағы ауылың Қордай таудың етегінде мәз болып ет жегенге кетемін бе, Сәбит пен Ғабит кетіп мақтанайын, тіркеші тор жорған жетегіме деп айтады дейді. Міне сондай суырып салма ақын анамыз Ақобаға арнап өлең жазған. Туған жерім Ақоба алыстан ақ көрінді, зиратын көріп атана көзімнің жасы төгілді дейді. Міне содан бері қарай жырланып келе жатқан Ақоба, Ақобаға менің де арнаған жаңағы өлеңдерім бар. Ақобаға жыр арнамаған жаңағы біздің елде туған Қыдыр Оразов, Қыдыр Болат, Жанғали Мырзалиев, қанша ақын бар, Нұртай анау Текебаев, қанша ақын бар, соның бәрі арнаса кеше тағы бір бала жас өскін тағы өлең арнап жатыр. Міне сонда кішкентай ғана Ақоба дейтін ел ақынның жырына арқау болып жатыр. Ол бір басқа елден сонша ерекшелігі бар деген сөз емес қой, ол ерекшелік адамның жүрегінде. Біз өлең айтамыз ғой, туған жерін сүйе алмаған сүйе алар ма туған елін деп. Табаныңның астындағы топырақтың қасиетін білмесең, өзіңнің туған топырағыңның қасиетін білмесең, сен елдің қасиетін қайдан білесің? Ағайыныңды сыйламасаң, анаңа тағзым етпесең, адамзатты қайдан сүйесің? Міне маған сонда сонысымен қымбат. Сол үрдіс жалғасып келе жатыр. Осының барлығы
жаңағыдай туған жерге деген махаббат. Сен жаңа әр еліңе деген сүйіспеншілік. Ауылдың адамдарын ғажап. Мен бір өлең жазып едім жаңағы. Ауылыма барып, енді мен мағынасын ғана айтайын ол өлеңнің. Ауылыма барып, бір адамын жер қойнына бергенде балалығымның 10 жылын көміп қойғандай боламын деймін. Мен туған ауылымның бір адамы дүниеден кетсе, соған топырақ салып тұрып ойлаймын мен. Балалығымның 10 жылын көріп жатырмын деп. Өйткені мен осы 52-ші жылы қар басып тұр екен бейін. Сол 52 жылымның ішінде мен дүниенің ең ғажап керемет сәттерін бастан кешіп келе жатырмын. Қазақтың бір туар ұлы тұлғаларымен де дәмдес болып келе жатырмын. Мына қызмет бабым менен соларды қарсылау, солардың аузынан ләм есту бақытына ие болып келе жатырмын. Бірақ бәрібір менің балалығымды білетін, менің қалай өскенімді білетін жалғыз ғана сол арал ағоба. Сол ағобаның әр адамы мен туралы біледі. Солар азайған сайын мен туралы да азая береді ғой. Білетіндер дейсіз. Білетіндер азая береді. Яғни мен сонда жаңағы айтқаным. Қадырағаның өлеңі бар. Алып бір назал кеше әл есімде хош дегенім. Күннен күнге кемімесе көбеймеді дос дегенім дейді. Әттең енді ол өмірдің жаңағы мына кітабымда Биболат Дүйісіп деген досыма ауылымызды, ауылды үйіміз іргелес болды. Бір класта оқыдық. Мен үйленгенде менің жаныма әлгі күйеу жолдас болып ілескен жан досым. Соны осы Оралда қызмет жасады. Мен Жәнібектен көрмесек сағынып соған жазған өлең еді. Бірақ тағдыр қатал ғой. Ол анда-санда бір көрсікте бір дүние екен. Кейін ол дүниеден қайтты. Қазір сүйек асырғанда міне кеш сонда жаңағы жыл сайын жоғалтып келе жатасың. Осы жоғалтумен бірге адамдар туралы пікірлер кетіп жатады. Адамдар туралы ойлар кетіп жатады. Міне осыған өте сақ болу керек. Адамдар туралы жақсы сөз айтып отыру керек. Жаңағы анау Солақай домбырашы Төлешов пен Ұлжан деген кемпір дүниеден өткен. Мен перзент көрмеген, перзент сүймепті. Оның сүйегі Жейімбет деген жерде қалған. Ағаларының ар жағында 35 шақырым. Ал соны жаңғыртып отырған кімдер? Жаңа қолын ұстаған домбырашылар. Міне мысалы Мұхамбетқалиев Мұрат ағамыз аузың су құрып айтып отырады. Оны аузымыздың су құрып біз тыңдап отырамыз. Кейін жаңа осындай отырыстарда мен айтып отырамын жаңа Төлешті. Міне сонда жалғаса береді. Енді мен бәрі бірдей мықты күйші домбырашы болды деп айта алмаймын. Мен бәлкім мен де өзім қазіргі кейбір деңгейлермен салыстырғанда ондай мықты емес шығармын. Бірақ біздің мықтылығымыз неде? Біздің жаңағы ақын ретінде әрине әлбетте мен бір қазақ поэзиясының орнын алдым деп айту әбестік шығар. Бірақ жаңағы жұрттың мынау ақын, мынау күйші, мынау жаңағыдай шешен жігіт, мынау өзі сондай жігіт деп айтып жатқандығы неден? Не үшін айтады сонда, білесіз бе? Тамырымыз болғасын айтады. Тамыры бар адамды айтады. Тамырымен, тамыры бар өйткені. Мынау бір күй тартса да, ол тамырымен тартып тұр. Өзге елден өз бақытын талай жаушы барлапты, бірақ одан ешбірі де баян доп алмапты. Тамыры жоқ болғандықтан жел қуады қан бақты. Әрбір адам өскен елмен туған жермен салмақты. Сен сөзіңнің салмағы болу үшін, басыңның бәсі болу үшін тамыр болу керек, тамырың болу керек. Анау тарғын дейтін батыр бар ғой. Сол тарғын батыр ғой, ер тарғын, ер. Көрдіңіз бе? Батыр деген сөзді қазақ қимай қалған жоқ қой, ер дейді. Неге? Өйткені ол кезінде өзінің арасын туған жерде кісі өлтіріп, қылмысты болып, мына жерге келіп, сіңісіп жүрген адам. Сонда оның сөзінің қанша батыр болса да, қанша ерлік жасаса да, тамыры жоқ болғандықтан аздап қағажу көреді. Оны өзі сезеді ғой. Сонда жаңағы сәл бір нәрсе болса, оны қан алдағысы келіп тұрады. Сәл бір нәрсе болса, оны анау айналасы өзінің қолжасынан қаққысы келіп тұрады. Шетпақпай көреді. Неге соның барлығы неден? Тамырының жоқтығынан. Тек жалғыз өзі. Жалғыз. Жалғыз болғасын, ана құрттай жарақатты алып қалса да зарлайды да жатады. Болмаса бір қызды бермедім деп шабамын деп кетіп бара жатады ғой жаңағы. Мен қайтып келіп шабамын. Сонда Сапыра жырау артынан бармаушы ма еді? Сапыра жырау қалай тоқтатады білесіз бе? 185 жыл жасаған екен сол Сапыра жырау. Сол тоқтатқанда айтпаймын ба? Ақырын
батырым ақырын артыңнан келіп сөйлейді, сапырадай пәқірім дейді. Сен аттың басын тартпайма сонда тарқын. Міне осындай даланың үлкен даналығы бар. Ол даналық тасып төгіліп жатыр. Сол даналықтан Шыңғыс Айтматовтың су жағалап жүгірген тарғыл төгіліп дейтін бар ғой. Енді ол жоталарда айтады ғой. Мен тура мағынасында айтайын. Біз де сол көз алдыңыз келесе, әр жерден бір тәлі салақтап суды шалып-шалып атқан тарғыл төбет көзің елесетсе, біз де сол тарғыл төбет секілден ұлы мұхиттан тілімізді салақтатып, ән жерден бір шалып, мен жерден бір шалып жүгіріп бара жатырмыз. Соның өзі бізге азық болып отыр. Соның өзі бізге азық болып отыр. Соның өзі бізге міне елдің алдында бір сәл ғана болса да бағаңды алуыңа, халықтың алдында сәл ғана болса да бір қадіріңнің болуына қызмет жасап жатыр. Ендеше өз кезегімізде бізде сол халықтың қадір қасиетіне қызмет жасауымыз керек. Сол қадір қасиеті халықтың алып шығады. Мәңгілік ел деп айтып жатыр ғой, біреулер ойлайды ол бір жаттанды сөз сияқты. Ешқандай жаттаныс жоқ. Жақында мен бір 91-ге келген кейуананың қарасына қатыстым. Сол қарасына қатысып тұрып ойладым. Сөйтсем менің көз алдыма елеседі. Керуен, қазақтың әжелер керуені. Керуеннің бір күйме, бір түйме сүзіп түсті. Міне, әже, одынек бақилық сапарын аттандырып тұрмыз. Бір түйме сүзіп түсті. Бірақ Құдайға шүкір, сәнімен, салтанатымен келе жатқан түйме үзілгенмен күйме үзілмеді ғой. Керуен кетіп бара тұр. Міне, бүгін мына шетке үй кетсе, ортаңғы шетке бола береді. Бір әжеміз түйме болып үзіліп түссе, оның артынан келе жатқан қазақтың келіншектері бар емес пе? Қазіргі сары қарын бола бастаған бәйбішелер бар емес, міне осы көш жалғай береді. Сонда міне осы көш үзілмей мәңгілік ел болып жүре береді. Тек осы көшке қызмет жасау керек, осы көшті қадірлеу керек, осы сән салтанаты жарасқан көшті насихаттап отыру керек. Міне домбыраның қызметі сол. Бәлкім сол көшке сен сүйсініп тұрып бір күй тартсаң, сол көштің жарасымды кетіп бара жатқан ол шұбалып алып бара жатқан көшке шіркін ай деп тұрып бір күй тартсаң, сосын күйші дейтін шығар сені. Сосын да сені қадірлейтін шығар. Өйткені сенің тартқан күйің соған сән қосып жатыр, салтанат қосып жатыр. Сол көштің ау басында ақырып аузынан от болып жалын болып шығып жатқан ақырғанда арман орындалмаған бабалардың сарынын жеткізіп тұрған шығарсың ана көшке. Сосын да күйші дейтін шығар. Ол үшін жүз күй білу шарт емес шығар. Ол үшін ақ тер көк тер болып қолыңды көзілеспей шапшаңдап ұрып жабырлатып иә жұрттың бәрін оқ тигізу де шарт емес шығар. Бір күй тарттың сені күйші деп жатқан шығар. Бәлкім сенің жаңағына сатып алды дауым айтқандай өз даусың естіліп тұрғасын, сенің өзіңді үнің болғасын, сол үнің жалт еткізгесін, сені ақын дейтін шығар, ақын көргісі келетін шығар, бір айтқан сөзіңнен қақылия ғибрат алғысы келетін шығар. Болмаса жаңағы елдің жүрегінде жүр. Әлгі мына ойда Абайдың айтатыны бар ғой, мына көңілде көрік той аузыңнан шықса сәні кетіп қалады. Иә, сол сияқты елдің бәрі ойлайды да, бірақ айтарға келгенде көкірегі сайрап тұрады, айтарға келгенде жетпей жатады ғой. Сен соның дөп үстіне түскен шығарсың, сосын сен шешен дейтін шығар. Сондықтан осы бағыттан қарағанда қазақтың қай ұлын шешен емес дей аласың. Шешен болатынын жаңа айттым ғой, шер халқының арқасы. Шер халқың бар. Ол шемен болып бүйтіп жинаған, беріш болып қатқан соны бергесін шешен дейтін шығар бәлкім. Рахмет Даға. Жаңа қойған сауалымызға осындай мәнді де мағыналы жауап беріп жатсыз. Жалпы енді бізде қасиетті топырақ деп айтамыз. Бірақ осы жақында бір оқығаным бар еді, жерді, елді мекенді қасиетті қылатын бұл жаңағы сол топырақта туған тұлғаларының еңбегі мен өнері деп, жаңағы ағуанды қасиетті қылып жүрген осы сіздердей азаматтардың, жаңағы өзіңіз айтып отырған азаматтардың ерен еңбегі мен өнерінің арқасы шығар дейміз енді. Исраил Сапарбай айтады ғой, ұлттың ұлы ұраны тамырыңды тап, тәңіріңді таны деп. Сол осы тамырын табатын ұлдар, ұрпақтар көп болғай дейміз. Енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз, сіз сыртыңыздан да білеміз, қанық біз осы өмір жолыңызда, өнер жолыңызда қазіргі қазақтың ат есімдері аңызға айналған нағыз майталмандармен бірге жүрдім деп мақтанышпен айта алатын бірден бір адамсыз. Жалпы
сіздің осындай тұлға болып қалыптасуыңызға, жаңа өзіңіз айтып есімдерін атап өткен Табылды досымовтың, Бауыржан Сүйеновтің, тағы да біраз жаңағы ақындардың, тұлғалардың, өнерпаздардың ықпалы қаншалықты әсер етті? Мынау адамның өзінің бағы шығар деп ойлаймын, өте әсер етеді. Орта бар ғой, сен қандай ортаға тап боласың, көп дүние байланысты. Өйткені адам жас шық сияқты ғой, Ыбырай Алтынсаринның қисық ағашы бар ғой, ол жас күнінен дұрыс егілмесе, сөйтіп қисайып өседі, сол қисайып өсетін себебі дұрыс бағбағанға тап болмағансың ғой, оның қасында түзу ағаштар болып анау тартылмағансың ғой. Ол жағынан алғанда шынында да мен бақыттымын, мен жалпы бақытты адаммын. Жаңа айттым ғой, мен сол ана әуелі әлақандай ақобада туғанмын, бақыттымын. Менің қанша достарым, менің айналамда жүрген бала күнгі достарымның өздері арманшыл болатын, арманшыл. Ана Ибрай Бейбіт деген менің досым, қазір қарапайым ғана сол ауылда тұрып жатқан азамат. Сол азамат екеуміз Қуыршақ театрын құруды армандайтынбыз. Сол екеуміз новелла жазатынбыз жарысып. Сол екеуміз мына домбырада күй үйренуге талпынатынбыз. Оның әңгімелері ол жаңа ақынды болып қалыптасқан жоқ. Ол әуелден алдына мақсат та қоймаған, мен жазушы боламын деп. Оның әңгімелері қазақтың ұлт қалжыңдары. Ол елдің аузында жүр. Оның бір ауыз сөзі мені орнына қойып береді бір сөзбен. Сол жаңағы қалжың әзіл болып кетеді. Міне, солардың арасында өсу бақыты. Менің Асқар Бейсенов деген досым қазір сол ауылда тұрып жатыр. Міне, ол да солай сөйлейді, кейбір сөйлерді өте тауып айтады. Мен бала күнімде енді кім не болуды армандамайды, мен журналист болуды армандап жүрмін, бір пьеса жаздым жаңа, оқуға бара жатырмын деген. Сосын өзіміз жазамыз, өзіміз қоямыз әлгіні сахнаға. Сонда мынандай сөз бар, ана оқуға кетіп бара жатыр, сұрайды, кім боласың, қандай оқуға бара жатырсың? Ол кезде совхоз ғой, совхоз директорының орынбасарына дейді анау. Орынбасарлық неше жыл оқиды? Анау мен мақтанып тұр ғой, ойлайды енді орын директор дегенде үлкен орынбасарды 10 жыл оқитын шығар деп, жаңағы 10 жыл оқиын дейді жаңағы. Бала ғой, бір бірін өтірік айтып алдап жатыр, жұрт қыран топан күлкі. Соны айтады, ей, 10 жыл оқып орынбасар болғанша одан да тағы 5 жыл қосып 15 жыл оқып директордың өзі неге болмайсың десе, оған маған қажекең орын бере ме дейді жаңағы. Шеймен жазған сөзім ғой. Соны жаңағы ана совхоздың директоры бар ғой, сол көздері Зұлпықар дейтін ағамыз, соны Асқар сыбырлайды сахарада тұрып, Зүкең орын бере ме деп. Соған жұрт оны білмейді, қажекең деген күліп жатыр, біз Зүкең дегенге күліп жатамыз. Міне сондай достардың арасында өстім. Жаңағы Зұлпықар аға өте парасатты адам еді. Біз жас баламыз ғой, сәби, жаңағыдай жазып есіл қарсы сөйлейміз, сонда сахнада елдің ортасында тұрып көреді. Ал мен ойлаймын, кейде кейбір адамдардың ішіне қалай айналмай шамшылдық танытып, ашушаңдық көрсетіп, жаңа баланың бетінен алып бетін қайырып жатады ғой. Болам деген баланың бетінен қатты белін бұл дейді. Ал ол міне сондай азаматтардың алдын көргенмін. Енді арман қуып Алматыға барғаннан кейін, жаңағы өзіңіз айтып отқан, кейіннен қазақтың кәдімгі алаштың Аяш қой, оның әкесі сол Аяштың емес Алаштың қолына айналған табылдармен 16 жасымнан бастап бірге жүріп бақытына ие болдым. Ол үлкен бір балдәурен сәттер еді. Мен ол отырыста үлкен қылып айтуға мүмкіндік болмас. Мен бір ғана есін көрсетейін оның. Мен оқудан құлап қалдым ғой алғашқы жылы. Ол кезде өзің білесің, мынандай блокноттың менде бәлені бір үйде. Ол бәлені. Сол ол кезде бір сондай дағды күнделік жазамыз бір бірімізге, мектептен бастап альбом. Соның өзі бір шында жақсы екен, жақсы дүние екен. Міне Дәулеткерейге достық тілек дейді. Ол кезде Мұқағалидың сәби болғым келеді, сәби болғым дейтін өлеңіне жаңағы өлең ән жазылып, Тұрсынғазы Рахымов ән жазып, аға сол бір кең тарап жатқан уақыт. Табыл өзі бір сондай бір тұлға. Тұлға болғанда мүлдем бір тосын қарағайға қарсы бұтақ біткенше, әлгі еменге ер бұтақ біткенше қарағайға қарсы бұтақ бітсейші дейді ғой. Бір қарағайға біткен қарсы бұтақ сияқты бір өзі көзге ұрып тұрады. Сәби күні 16 жастамыз, ол былай дейді, сәби болғым келеді дейді. Ал біздерді ол кезде солдат болу деген, білесіз ғой, қыздардың алдында абырой, форма киіп келесің, солдат болдым деген. Жалпы отан қорғау деген ұғым, ол бір қатып қалған жаңа біздің мәңгілерімізге сыйын. Ол не дейді? Абитуриентпіз ғой, солдат болғым келмейді дейді. Келмейді дейді? Келмейді дейді. Қалай елеңдемейсің, қалай қарағайға біткен қарсы бұтақ сияқты қабылдамайсың?
елдің бәрі айтады ғой, енді мен тіпті отан қорғау арманым, қай ақынға берсең де он ақын отырса сол кезде оны сөйтіп жазады ғой. Ол солдат болу деген жаңағы осылай абырой, ең аяғы қызғанайсың ғой. Табыл айтады, солдат болғым келмейді, мен неліктен солдат боламын дейді ғой пенде біткен дейді. Рас солай емес пе? Солдат боламын дейді ғой. Бұл 82 жыл, бұл 85-те қайта құру басталса, 82-де сеңі де бұзылмаған, ешкімнің ойына да келмеген уақыт қой. Бұл Совет одағының іргесі шайқалады, бұның солдат отан қорғау борышына бір нұқсан келеді деген ол ешкімнің ойында жоқ. Бұл сол үшін сол кезде сұттап жібермеуі мүмкін ғой. Тіпті әбден мүмкін мүмкін. Кім біледі, түссе түскен шығар артынан. Ол кезде баламыз ғой, айттық болды деп жүрген уақыт қой. Айттық болды, аттық тиді деп. Солдат болғым келмейді мен неліктен, солдат боламын дейді ғой пенде біткен. Енді қараңыз ар жағын қалай ойнатып жібереді. Студент болғым келеді, студент болғым, Астананы армансыз шарлап өткен дейді. Астана енді Алматы ғой. Кездерінде арманға жолға шығар, құлап қалған дейді, енді ол кезде құлап қалды оқудан ғой. Құлап қалған кейбіреу бар да шығар, өкінбеңдер, бірақ та өкінбеңдер, жас өмірдің тағы да жалғасы бар. Маған айтады, қамықпаңдар, бәрі де ұмытылар. Жандар бар ғой алдыңда, үміті бар. Абитуриент болып қалмассың бұл өмірде, студенттік кезіңде күніті бар дейді. Тәуке, ұмытпа сен ешқашан абитуриенттік кездерді, есте сақта арқашан жалынатқан көздерді, биік ұста өмірде азаматтық арыңды, саған бақыт тілеуші замандасың табылды дейді. 1982, 3 тамыз Алматы қаласы қазығұрат деп қол қойып береді ғой. Сонда осы құртақандай ғана әзілі де бар ішінде, бір көрегенділігі де бар, барлығы да бар, жігерлендіру, рухтан бәрі де бар, бәрі де бар. Достың көңілін қадірлеу де бар, достың көңілін аялау да бар, досын алға сүйреу де бар. Енді қара, биік ұста өмірде дейді, 16-17 жастағы бала ғой, биік ұста өмірде азаматтық арыңды дейді. Көрдің ба? Өмірден де құларсың. Мен айтып отырмын, қамықпаңдар, бәрі де ұмытылар. Бірақ биік ұста өмірде азаматтық арыңды дейді. Міне, маған бір өсиет қылып қалдырғандай, 16-17 жастағы бала маған өсиет етіп тұрғандай, биік ұста өмірде. Мен қалай бақытты емеспін деп айта аламын. Мен осылардың аузынан осындай тілек естуге, осылардың қолынан осындай жазба хаттар бар. Бір реті келгенде кәдімгідей хат жазысатынбыз. Эписолярлық жанр деген бар әдебиетте. Ол кезеңде кітап жинайды. Мысалы сен Горкийдің бәлен томдығын жинасаң, соның тең жартысы әдеби шығармалар болып келеді. Тең жартысынан былай қарай ауысқан кезде сылт хаттар. Тіпті Чеховтың кітабын жинасаң, томдықтарын, бәлен томын, ортасынан асқанға дейін кітап болып келеді. Кәдімгі шығармалар көріп, одан асқаннан кейін тағы да хаттар. Соған да еліктеушілік бар шығар. Жаңағы хат жазатынбыз. Хат жазғанда бүкіл сырымызды төгіп жазатын. Сол хаттар үйде сақтаулы. Әрине мен бақтым, олардың тек қана мынау шығармашылық жанр емес, жалпы адам болып қалыптасуыма, адам болып қалыптасуыма үлкен ықпал еткен орта, үлкен ықпал еткен азаматтар. Тек мен емес, мен жанында жүріп, дос болып, сырлас болып, таңға Жәнібекке келгенде сол хаттарды қопарып, әзілдесіп, күлісіп отыратын. Мен тек ол сондай бақытқа келген мен емес, Табылдың әнін тыңдап та талай ұрпақ тәрбиеленіп, Табылдың өлеңдерін оқып та әлі талай ұрпақ, жарық дүниеге келер ұрпақ оны өзіне нәсіп етеді. Мен Рашид шақу, кәдімгі арадан қыл өтпес, екеуміздің туған жылымызды, айымызды, күнімізде бір болады. Бір Алматыға барып алғаш таныстырғанда Табыл ғой. Соның маған жаңа айтыпты, Рашид өзі кішкене бойының тұрқы жағынан, кішкене кейіктің азығында шымыр шағын жігіт. Соған айтыпты, Оралда ағаң бар, Дәулеткерей дейтін, өзің жерлесің, танымайсың, ағаңа жаңағы қызмет жаса сәлем бер деп алдап қойған ғой. Рашид екеуі де марқұм болды ғой енді. Сол Рашид жаңағы өзі қағылез, менің аздап тұлғам да бар, бойым да бар, жаңа келгеннен кейін аға деп жүгіріп жүр. Мен оны аңғарып жүрген жоқ. Ол ана Табыл жайлап көздің астымырланып қояды, оған қызмет жасайтын адам керек қой. Мынандай шай ішсе орын жинау керек, жаңағы бір нәрсе барып жүгіріп барып алып келе қою керек. Соның жаңағы столдың үстіне мен немді ұмытып кеттім, ол кезде паспорт қой, қазіргідей өз есімде паспортымда. Сонда Рашид көз түсіп кетіп,
Бетіп қарап отырған ғой, қараса жаңа екім, анау табыл біліп алған ғой менің екіміздің бір жыл бір ай бір күнгі. Бір күні келсе маған жабысып атыр. Сосын мен айтам, ой ағаңа, ағаңа, мен саған көрсетейін ағаң деп қояды. Сол сондай азаматтар аузын ашса жүрегі көрінеді дейді ғой қазақ. Аузын ашса жүрегі көрінетін азаматтар. Адал, титтей бір зәредей кісіге зияны жоқ. Қалаға қыздан зият, рәшиттер, тау тұлғалы табылдар. Әрине, менің өмірімнің бастауында болған адамдар, менің осы дұрыс жолға түсіруіме қызмет жасаған адамдар, өнерімен де, өмірімен де, тілегімен де. Баяғыда мың бұртында оқыдым. Сонда мың бұртында мына сөз есімде қалып қойды. Көп қой, оның ішінде есімде қалған, бірақ мына сөз. Басын жамандыққа алдырған адамның жақсылыққа оралуы екіталай дейді. Жақсылыққа оралуға қалған күнде де жарты өмір зая кеткен болар еді. Міне осы тұрғыдан келгенде мен тәубе етемін, шүкіршілік етемін. Осы дұрыс жолда жүргеніме, сол жақсы жолға түсіп, жақсы қалыптасуыма, осындай жақсы азаматтардың қызмет жасағанына. Табыл өзі жүрген жерінде бір жақсылық жасағысы келіп жүретін, Жәнібекке жиі келетін, сол Паласқы дейтін бар оның ар жағында. Сол Паласқы Ресей жері көршілес. Волгоград облысының ауданы ғой, ауданның орталығы үлкен қала, үлкен қала. Жәнібек қарағанды үлкен. Сосын соған алып барып, соны көреміз дейді. Енді ол кезде пойыз қатынап жатыр, соны алып барын. Сол кітап дүкеніне соғып, кітап алайық дейді. Кітап алып бермей, саған сыйға тартам дейді. Және Алматыда сол оның сыйға тартқан кітаптар көп үйде менде. Сол ана сыйға тартам. Сосын енді 91 жылдар 26 жастағы балаларымыз ғой, көбіміз құрдаспыз. Сол жаңағы айтамын, көзім түсіп кетті Троцкийдің кітабы. Ол кезде жаңағы бізге арман ол. Ол Троцкийдің тек атын ғана жаңа естіп жатырмыз. Оған дейін біз Троцкийді оқысақ, жаман жағынан ғана оқығамыз ғой. Кейін бір Огонек дейтін журналдарда түрлі-түрлі жақсы лебіздер айтылып жатады. Сосын көзім түсіп кетті, мына кітапты аламын. Сосын күледі, мына кітаптың құны 6 сом 90 тиын. 6 сом 90 тиын, төртке көбейтіңіз, сонда қанша болады ол? 7 сомнан деп есептейсіз ғой, сонда 4-7-28, 30 сом ол. 30 сом. 30 сом деген ол өте көп ақша. Құнды ақша. Сосын ол ақшасына қысылып тұрған жоқ. Сосын маған айтады, Айдаукең Троцкийге жабысып жатыр деп. Сосын жаңағы әр үйде арман осындай кітап болуы. Сосын маған ешқандай әңгімеге келместен ана кассаға барып төлеп, сен ала бер деп жаңағы ақшасын төлеп мен алып шықтым. Соны алып шығып едім, бір теректің түбіне келді де сол Паласқы деп. Мынаны жаза салды. Таңқалдым, суырсол ма? Ол айтысқа қатысқан адам болды. Бұйырса болмыс тақсырым, жақының болу жақсырым. Паластың жолы бастарман, кенжелу туып кеш қалған мен де бір саяхатшымын дейді. Палластағы балғындарды ұмытпа, досым Табыл 92 жыл 28 тамыз жексенбі деп жазып берді. Осындағы осы сөздерге теректің түбінде тұра қалып, осылай-осылай жазып жатқан кезде мен ойлаймын, Құдай аузына салдым екен деп. Табыл қазақ өнер әлемінің саяхатшысы болды. Шынында да. Табыл қазақ тарихының шоқан сияқты саяхатшысы болды. Табыл Жәнібекке келгенде, енді әңгіме айтамыз ғой, жаңағы елдің адамдарын, үлкендерін қозғап отырамын, арғы бергі тарихын қозғап отырамын. Отырады да, Дәуке кеттік, соған барайық, соған сәлем берейік, соны көрейік. Сөйтіп менің мақтаған адамдарым көз тірі болса, міндетті түрде барып көреді. Дүниеден өтіп кеткен адам болса, орнын көрейік, үйін көрейік. Сол машинамен Жәнібекте жүреміз. Ана қыстауын көрейік орнын. Сосын жақын болса, бейітіне барайық. Қандай? Ол өзі ертең Индерге кетеді. Таңмен тұрып алып. Ол да менімен қорда жас жігіт. Өзі қонақ болып келіп жатыр. Қанша дүние? Қанша? Сонда жаңағы келген үйде тұрмайды. Міне, естідіңіз ба? Палас дейтін осы жерге барып көрейік. А саяхатшы мен міне, саяхатшы болғанда қандай? Саяхатшы болғанда қандай? Соның бәрін қат-қат тізіп, ана Тасбектің тасындай қылып тізіп жиған, көкірегіне жиған. Сондай жүректің иесі. О, жүрген жерінің бәрінде жақындастырып жүреді, жүрген жерінің бәрінде дос қылып жүреді адамдарды табыстырып. Өзі тек Жәнібектің тарихымен танысып болмайды. Сен Жанқалада Шайдолданы білемісің дейді. Әбдіғалиев Шайдолданы білемісің? Мен айтамын, жоқ білмеймін. Ол жаңағы анау мына электр жарығының бастығы. Мен айтамын, ей, электр жарығының бастығы Жанқаланың Жәнібекте жүрген, мен қайдан білуім керек десем, бір кезде кетеді әңгімелеп. Құдай салмасын,
содан ойлайсың, шіркін аяғын ағаны бір көрсем екен деп. Сонда ғашық жүрек болатын ода, әңкәр жүрек болатын. Бір адамды мен су қоқиланып, қораздарым үстен қарау деген болмайды. Бірақ өте әділ болатын. Өте әділ. Бетке тура айтатын әділ болатын. Ол жаңағы өмір болғасын болады ғой тірлі жағдай. Біз Жәнібекке келді. Сон жаңа мен айтам, концерт бер ел. Оны телефонға тыны бермейді. Оны соткызу былай телефон. Табыл келіп тұр сізге, бір концерт бермеймін, бір көргіміз келеді. Мен айтам, халық сұрап отыр. Ойбай, сол мен концерттен қашып сенің мына қожарған келіп отырмын ғой тағылып. Маған демалуға мұрсат берші. Жоқ, енді ел күтіп отыр. Содан жаңағы шықтық. Жақсы берейін деді. Сонда мәдениет үйіне келіп жинал концерт беріп отырмыз. Сосын енді болады ғой ел болғасын жаңа жігіттер келіп біреулер. Таке қойеге қош келдіңіз. Біз де көңнің мына інісі боламыз. Деп еді. Қалып тұра қалды бүйтіп. Сен дәулеткерейдің дәукеңнің біздің қай жақтан жүрген інісісің деп. Соны айтып отыр енді осылай осылай деп еді. Менің келгеніме 3 күн болды дейді. Мен сені дәукеңнің үйінен көрмедім ғой. Інісі болсаң келіп қолыма су құйып қызмет жасамаймысың дейді. Сонда қаршадай қазақтың жігіті ұялтып тастады. Мен қысылып жатырмын. Қой қайтесің ол елдің жігіттері. Қазақ айта бермеймін мен бір ауылды тұрғасын інімін деп десем айтады жоқ інім деп айту үшін абай болсын ол сөзге іні деген сөздің өзінің салмағы болады дейді міне осындай да мінезі болатын да соны ана жігіттер алып тұрып кешірім сұрап жаңағы енді ол кезеңде кішкене оғаш көрсем де кейін ойладым не қасиет қой ана іні деп айтпа дейді інім дедің бе сен дәукеңнің інілігіңді көрсет немене сен концертке келіп елмен бірге келіп жаңағыдай мен інісімін деп шалқаясың сен інісі болсаң үйінде қызмет жасап жүрмейсің бе не ғып мен сені үш күн жатқан кезде бір күн көрмедім дейді ең құрғанда содан жаңағы енді түрлі түрлі қызық оқиғалар болады ғой табыл туралы бір кішкене көтеріңкіліп сөйлейтін адамдар болады ғой енді бір Жәнібектің зәулім үйлері көрсе жаңағы өзінің руын айтып мынау біздің ағайын міне үйді осылай салып жатыр деп қояды сол жаңағы табыл айтады бұр машинаны қайда мына үйге тақап ауласына түсеміз дейді анау жаңағы кішкене артықта сөйлеп келе жатқан адам абдырап қалады ғой біреудің бөгде біреудің үйіне кіріп бару оңай ма сосын қыжылтап қалады е дейді ағам дейсің інісі келгенде мынандай зәулім үй салып бір шәугім шайған ете алмайтын адам несін аға дейсің дейді қысылып әшейін айта салмаймын жоқ әшейін айтпау керек аға деген сөзбен солай ойнай ма екен аға деп айтпа мұндай аға садаға дейді сондай бір сондай тосын қылықтары да болатын ол оның барлығы қайдан шыққан кесек мінез кесек мінез тума талант кесек мінез қазақтың салтын қадірлі екенсің ештеңеден қорықпайды сен салтты аттадың ба салтқа сыймайтын әңгіме айттың ба жаңа шешен деп жатырмыз ғой шешен болғанда жаңағы шалықтап сөйлеп артында түк түйір жоқ жаңағы арқа сүйейтін ешнәрсе жоқ тек әшейін шалықтаған ол шешендік емес қой сондай кездерде ол шешенмін деп сен шалқайып тұрсаң да орнына қойып беретін тура жаңағыдай қылып қойып береді бір ауыз сөзбен бірақ кек тұтпайды ғой сені місе тұтпайды ол бір жер қылып жіберу сені жаңағы бір мақсат көздемейді ол бір сондай абыройдан жұрдай болып кейін түксіз дымсыз қалсын дегенмейді айта салады солай айта салады соған жарасатын және өзін рахмет дәуаға енді қанды көйлек жолдасыңыздың сонау студенттік кездегі бірге өскен досыңыздың әрбір қол тиген қолтаңбасын жаңағы құнды жәдігерлеріңізде қадірлеп көзіңізде сақтап жүргеннің өзі сіздің осы досқа деген жолдасқа деген адал мінезіңізді көрсеткендей енді қадыр мырзалы айтқандай қазіргі күнде ұлды әке тәрбиелемейтін кафе тәрбиелейтін қызды шеше тәрбиелемейтін көше тәрбиелейтін заманда сіздерді осындай бір ортаның тәрбиелегенінде бұл бір бақыттырақ сәттер шығар енді Антон Чехов деп қалдыңыз орыстың әйгілі ұлы драматургтарының бірі Антон Чеховтың жаңағы сахнада тұрған мылтықтың атылуы тиіс демекші өзіңіз де студияға домбыра келіп тұрсыз сол домбыраның да бір тартылуы тиіс шығар тамаша айтылған енді қонақ казе есебінде бір күй тартсаңыз күй орындасаңыз соған қолқа саламыз рахмет Thank you.
бәрекелді. Бұл күйге бұлдыр 100 жыл болды. 1916 жыл деген күй болды. Дүрбелең деп тартады. Мәменнің күйі. Мәменнің күйі. Рахмет. Енді егер адамның ішкі жан дүниесін танығын келсе, сырын білгін келсе, ол адамға әне қыз немесе күй тарт қыз деген сәрі сөз сәрі осыдан қалса керек. Енді Дәулеткер атаулы, біздің бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы шығарылымы бүгінгі халықаралық әйелдер мерекесімен тұспа-тұс келіп отыр. Осы орайда абзал аналарымыз мен әжелерімізді, нәзік жанды аруларымыз мен қыз келіншектерімізді, қара көз қыздарымызды осынау мерекесімен құттықтасаңыз. Мұхтар Әуезовтің ең алғашқы жазған мақаласының аты адамдық. Адамдықтың негізі әйел деген. Адамдықтың негізі әйел. Сосын оны мына менің әріптестерім, журналистер соның ішінен ел боламын десең, бесігіңді дүзі деген сөзді алып жиі пайдаланады. Бірақ содан кейін тұрған сөзді өйткені оригиналын оқымайды ол кітаптың. Оны тастап кетеді. Әйелдің жағдайын түзейді. Қоғамның, мемлекеттің жағдайын түзеген кезде әйелдің жағдайын түзейді. Адамдықтың негізі шынында әйел. Біз мен армияда болдым, Совет армиясының жағы салды табыл айтқан. Сонда жаңағы бір өңкей ер балаларымыз ғой, бір өңкей, бір қатар, бірдей киім. Сосын не айтып жүргенімізді бір Құдайдың өзі біледі, тарап сөз жоқ. Өйткені не айтсаң да өте береді. Мынау балағат па, мынау ғайбат па, ол белгі ешқандай критерий жоқ қой. Әдеп тәртіп деген жоқ біз. Енді әдеп тәртіп деген енді әлгі сапта тұрған тәртіп деп есептесең бар ғой. Бірақ жаңағы айтылатын сөзді бір күні штабта бір қыз пайда болды. Штабта қызмет жаңағы әскери киім юбка киеді. Сол қыз пайда болып еді. Біз ротада 110 адам бармыз. Сондай 4 рота, сондай есептен 600-ге жатады еркекпіз ғой, ер балалар. Тәртіп бір-ақ күнде орнады ғой. Әлгі қызға бәріміз жақсы көрінгіміз келеді. Әлгі қыздың алдында бәріміз сұлу сөйлегіміз келеді, таза жүргіміз келеді. Жаңағы бойымызды дізеп бір күнде әлгі барлығы ер адам өзгеріп кетті. Сонда осы Әуезовтің адамдықтың негізі әйел деген сөзді есіме алдым. Әйел әдемілік, әйел ғашықтық, іңкәрлық, әйел бізге өмірге басқаша қараудың мәнін үйретеді. Әйел мына бізге өмірдің құпия сырларын ашуға ұмтылдырады. Әйел бізді қорғайды. Әйел біздің шырағымыздың шырақшысы үйдің. Ол біздің ошағымыздың шырақшысы. Ол ұлғайтып айтсаң, отанымыздың шырақшысы. Сонда әйелдер қазір бізбен бірдей бірге қызмет жасайды. Қозы жауырындарын әліп алып, Қазақстан дейтін мемлекет құрып жатыр. Тіпті осы дүниеге келген үшін де әйелге қарыздарымыз бар. Анаға қарыздарымыз бар. Ақ сүтін емгеніміз үшін, адал тәрбие көргеніміз үшін қарыздарымыз ғой анаға. Сондықтан аналардың мерекесі құтты болсын. Мен барша қыздарға, қарындастарыма, аяулы әріптестеріме, әпкелеріме сүйікті, о ардақты аналарыма, ақбас әжелеріме өмірдің о қиындықтарын көріп, сынбай келе жатқан сүйегі асыл болат әжелеріме, мерекелеріңіз құтты болсын деген біледі. Құтты болсын. Рахмет, Дәулеткер атаулы. Бізде тура осындай әдемі тілекпен біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Құрметті телекөрермен, келер эфирде амандықпен жүздескенше аман сау болыңыздар.